Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Алдымен аңдатпаға шолу жасайық. Шет ауданында орналасқан Еркіндік ауылында сібір жарасы диагнозын төтенше жағдай растап отыр. Енді бұл аймақта карантин жарияланды. Ауылға кіруге тыйым салынған. Тұрғындарға ет пен сүт өнімдерін импортқа және экспортқа шығаруға рұқсат етілмейді. Қарағанды облысы әкімінің бірінші орынбасары Майқұдықтағы спорт кешенінің құрылысына жауапты мердігер мекеменің жұмысын сынға алды. Асылбек Дүйсебаев енді әлеуметтік маңызы бар жобалардың іске асыруын жіті бақылауында ұстайтынын айтты. Спасск оқу-жаттығу орталығында Алтын Үкі 2016 халықаралық мергендік жұптар сайысы бастау алды. Алдағы 5 күн ішінде қатысушылар арнайы жаттығуларда өз қабілеттерін сынайтын болады. Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Шет ауданындағы Еркіндік ауылында шыққан сібір жарасына байланысты төтенше жағдай жарияланды. Күдікті диагноз жұртты маусымның 20-сынан бастап мазалауда. Облыстық жұқпалы аурулар ауруханасына 2 күн ішінде 8 адам түсті. Оның ішінде бір бала да бар. Өкінішке орай 2 адамды құтқара алмады. Мәйіттерді санитарлық эпидемиологиялық жағдайды ескере отырып жерлемекші. Бірнеше күн бойы Астанадан келген облыстық жұқпалы ауру дәрігерлері мен денсаулық сақтау қызметкерлері Еркіндік ауылындағы жағдайды бақылауда. Дәл қазір ауылда төтенше жағдай, соған байланысты 5000 шаршы метр жерге дейін карантин жарияланды. Тіпті туысқандарына сібір жарасынан қаза тапқан адамдарды жерлеуге мүмкіндік бермей жатыр. Жақындарына дауыстап жылаудан басқа амал қалдырмады. Хабиден Ахметовтың қызы Айгүл Ахмет сібір жарасынан қаза тапқандардың бірі. Еркіндік ауылы тұрғынының айтуынша, бұл инфекцияны алдын алуға болады. Қазір ол жұқпалы аурудың алдын алу шарасы дұрыс жүргізілмей жатқанын ескерді. Жалпы халыққа бермейді негізі. Ал ачақ енді бір жер ғой. Ол енді бүкіл адамның бәрі бірдей елдің бәріне беруге болады ғой дәріні. Солай емес пе? Карантинде елдің бәрін өткізбей тұр. Ачақ осы жерде инфекцияның. Сонда дәріні неге жай басқа халыққа да беруге болады? Хотя бы алдын алуға. Шенеуніктердің сөзіне сүйенсек, инфекция ауырып жүрген ірі қараның етінен жыққан. Ауылдың тұрғыны оған қатты мән бермей, малды сойып, етін көрші қолаңмен бөліскен. Осының нәтижесінде 8 адам өзін жайсыз сезінді. Қазір ауылдан шығуға, кіруге рұқсат жоқ. Әрбір жерде күзетшілер патрулі тұр. Тұрғындарға ет пен сүт өнімдерін импортқа және экспортқа шығаруға рұқсат етілмейді. Осыдан кейін ауылдың тұрғындарын қатаң бақылау алғанбыз. Бізде оған дейін де бүкіл қызмет істері қосылған еді. Мамырдың 19-нан бастап олар төтенше жағдай ретінде жұмыс істей бастады. Бүгінде ауылдың тұрғындарының барлығы да қатаң бақылауда. Тұрғындар мен төрттіліктің барлығы тексеріске алынды. Кішкентай баланы қосқанда 6 адам ауруханада жатыр. Шенеуніктер барлығын өзіміз қадағалаймыз деп отыр. Ал сібір жарасын тапқан жаңа науқастар жоқ. Мен айтқым келетіні сібір жарасы адамнан адамға жұқпайды. Бірақ біз әлі күнге дейін науқастармен тығыз байланыста болған адамдарды көзден таса қалдырмаймыз. Олар әрқашан бақылауда болады. Жұқпалы аурудан қайтыс болған адамдардың туған туысқандары медициналық көмек көрсеткеніне наразылық білдіруде, бірақ Қарағанды облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Ержан Нұрлыбаев оны негізсіз деп отыр. Науқастарды ауруханаға жатқызу кезінде жануарларды ұстамауға және етті пайдаланбау керектігі жөнінде айтылмаған. Енді мәйіттерде инфекцияның барын ескере отырып жерлейтін болады. Жұқпалы аурудан қайтыс болған адамдарды жерлеуде белгілі бір ережелері бар десем болады. Жақындарын алдын ала ескертіп, рұқсаттарын да алғанбыз. Сондай-ақ кездесу барысында инфекцияны ағын судағы бактериялар арқылы жұқтыруға болады деген ақпарат жоққа шығарылды. Аудан тұрғындарының тарапынан жалған ақпарат таратылған жағдайда жазаланады. Ал облыстық ішкі істер департаментінде ветеринарлық ережелердің бұзылғандығы туралы факті бойынша қылмыстық кодекстің 327-ші бабымен қылмыстық іс қозғалды. Шенеуніктер Қарағанды облысына сібір жарасына байланысты төніп тұрған қауіп-қатердің барын жасырмайды. Тіркелу туралы реестрлік кадастрға сәйкес 1938 жылдан 2003 жылға дейін шетауда Қарағандыда аурудың 16 ошағы анықталған. Соңғы жағдай 1965 жылы байқалды. Ал облыс бойынша соңғы жағдай 1988 жылы Ұлытау ауданында тіркелген. Меруерт Балкеева, Дина Дәулетқызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Майқұдықтағы спорт кешенінің құрылысы тиімді жүргізіліп жатқан жоқ.
әлеуметтік маңызы бар нысандардың құрылыстарын тексеріп қайтқан облыс әкімінің бірінші орынбасары осындай мәлімдеме жасады. Мердігерлердің жұмысын сынға алған Асылбек Дүйсебаев құрылысқа жауаптылардың жұмысын қатаң бақылауға алатындығын айтты. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Майқұдықта орналасқан дене шынықтыру, сауықтыру кешенінің құрылысы спорт құрылыстарын дамыту бағдарламасының аясында жүргізілуде. Дене шынықтырып спортпен айналысамын деушілерге әрдайым есік ашық. Кешенің көп бөлігіне кіру тегін болады деп жоспарланған. Мұнда бокс, ауыр атлетика, бассейн мен спорт залдары барлық талаптарға сай салынып жатыр. Тіпті түрлі деңгейдегі жарыстарды өткізуге де дайын. Қазір кешенің ішкі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Работа идёт по графику. Бүгінгі таңда жұмыстың басым бөлігі аяқталып қалды. Уақытында бітіреміз. 140 адамға арналған баскетбол, волейболдан жарыстар өтетін алан, 25 метрлік жүзу бассейні барлығы да жыл соңына дейін дайын болады. Бокс пен ауыр атлетикамен шұғылданатын залдар жұмыс істейтін болады. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев құрылыс жұмысының сапасын сынға алды. Көбіне қауіпті баспалдақ таянышты мен дұрыс орналаспаған құбырлар жайлы сөз қозғады. Осыған байланысты бұл құрылыс нысандарының нормаларын сәйкесінше тексеруді тапсырды. Что за тут сидеть за такая? Ты что? Худая. Ты хочешь сказать, что это нормально? Бери нормально. Асылбек Дүйсебаев Қарағанды қаласының құрылыс бөліміне және оның қызметкерлерін жұмысына қанағаттанбай қатаң бақылау жариялады. Сондай-ақ кешенің сыртқы көрінісін де өзгертуді талап етті. Когда вы нормально строите? Сколько вам говорить? У нас же это... Не торопимся никуда сейчас. По-другому сейчас строим. Нашу кешенің. Дәл сол күн Асылбек Дүйсебаев жаңа Майқұдық мәдениет сарайына да барып қайтты. Мақсаты ағымдағы жөндеу жұмыстарымен танысу. Бүгінгі таңда ғимараттың үш қабатындағы терезелер ауыстырылды. Облыс әкімінің бірінші орынбасары сапасы жасалған қасбет қаптауына ескерту айтты. Яғни әлі күнге дейін сыртқы қабырғаларды тегістеуге байланысты толық жұмыстар атқарылмай келеді. Майқұдықта орналасқан дене шынықтыру сауықтыру кешені мен мәдениет үйінің жөндеу жұмыстарын жеке бақылауда ұстайтынын айтып кетті. Себебі олар әлеуметтік маңызы бар орталықтардың қатарында. Жұмыс сапарын сонда Асылбек Дүйсебаев құрылыс жұмыстарының сапасына байланысты айтқан барлық ескертулеріне құлақ асу керектігін ескертті. Ендігі кезекте сапалы әрі уақытылы жасалған жұмысты күтетінін де сөз барысында айтып кетті. Алмас Мұсабеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жезқазған энергосбыт компаниясының халыққа тағы да 1 миллиард теңге көлемінде қарыз екендігі анықталды. Қарағанды облысы тұрғындарының жартысын электр қуатымен қамтамасыз ететін компания заңға бағынбай отыр. Еске сала кетсек, бұл мекеме 2015 жылдың 1 қаңтарынан бастап қызмет ақысын құзыретті мекемелермен ақылдаспай бірден 5 теңгеге қымбаттатып жіберген. Бұған дейін электр қуатының құны 14 теңге 50 тиын болса, өткен жылдан бері ол 19 теңге 57 тиынға көтеріліпті. Бұл заңсыз әрекет сотта шешіліп, халықтың шығыны 2 миллиард 101 миллион теңгеге бағаланған. Алайда маусым айында өткен тексеріс барысында 2013-2015 жыл аралығында тағы да 1 миллиард көлемінде қарыз болған анықталған. Сондай-ақ сотта шешілген шешімді ескермей, өзіндік бағамен сатуды тоқтатпаған. Қарағанды облыстық монополияға қарсы департаменті мамандары тұтынушылардан заңсыз жолмен жиналып келген артық төлемнің барлығы міндетті түрде қайтарылады деген қорытынды шығарған. Ал бағаны негізсіз көтерген монополист әкімшілік жауапқа тартылады. Департамент инициир. Құжаттардың барлығын ішкі істер департаментіне жіберді. Қазіргі уақытта ішкі істер департаменті Жезқазған энергосбыт компаниясының заңсыз әрекеттерін тексеріп жатыр. Сондай-ақ құжаттарды мемлекеттік кіріс департаментіне де жіберілді. Соған қатысты іс жүргізіліп жатыр. Сонымен қатар Қарағанды облысының прокуратурасымен де бірге жұмыс жасап жатырмыз. Дәл қазір бізде аздаған жарнамалық үзіліс. Бірінші Қарағанды арнасымен бірге болыңыздар. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымызды жалғастырамыз. Спасск оқу-жаттығу орталығында Алтын үкі 2016 халықаралық мергендік жұптар сайысы басталды. Жарысқа алыс жақын шетелдіктермен бірге қазақстандықтар да қатысады.
қатысушылар 5 күн дайындықтарын көрсете жүріп, өзара тәжірибе де алмасады. Тапанша, автомат, снайперлік мылтықпен оғату тәжірибелерін таразыға салып жатқан мергендердің жалпы саны 22 жіп. Халықаралық сайысқа барлығы 7 елдің қатысушысы атсалысуда. Шетелдік қонақтар полигондағы ұйымдастыру шаралары да жаттығуларды орындайтын алаңда оларды қанағаттандырып жатқандығын айтады. First of all, I would like to Сайыс өте жақсы ұйымдастырылған, ауа райы да бізге ұнап жатыр. Басқа елдердің дайындығы мен тәжірибесін көріп, өзара тығыз жұмыс жасап жатырмыз. Биыл осы үздік мергендердің арасынан табылып отырғанымызға қуаныштымыз. Қатысушылар көптеген елдердің қару-жарақ қатарын құрайтын заманауи мергендік мылтықтың үлгілерін қолдануда. Биылғы ерекшелік те сол, әркім өз қаруын ала келген. Бұл қатысушылардың мүмкіндіктерін теңестіретін көрінеді. Жарыстың барынша объективті өтуі үшін төрелік ету жүйесі де өзгертілген. Бақылаушылар қатарында қазақстандықтармен қоса Түркия және Үндістан елдерінің өкілдері бар. Оружие пристреливает надо. Қару жарақты әр жұп өзімен бірге әкеледі. Мергендер мылтығының өзіндік ерекшелігі ол тек бұрын қолданылған жерде ғана ыңғайлы болады. Сондықтан біз басқа елдің қаруларымен де танысқымыз келді. Оған қоса биыл сайыс жаттығуларына да қойылатын талаптарды күшейттік. Дәлдеп атудың шеберлері алда түрлі қашықтықтағы нысаналарға атудан, жылдам атудан, бүркемелену машықтары мен ойлы қырлы жерлерді бағдарлаудың үздік атан үшін күресетін болады. Бір күнде 4 түрлі тапсырма беріледі. Бас аяғы 20-ға жуық тапсырма орындалған соң жеңімпаздар анықталады. Сымбат Санатқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартай, Бірінші Қарағанды телеарнасы. Қасиетті Рамазан айында облыстық орталық мешітте Ақтөбе қаласында марқұм болған боздақтарды еске алу шарасы өтті. Өмірден өткен жастарымыздың рухына Құран бағышталып, ораза тұтқан мұсылман бауырларға ауызашар берілді. Толығырақ тілші бейнематериалында. Игі бастама қаламыздағы орталық мешіт имамдары мен Нұрлы білім қоғамдық бірлестігінің мұрындық болуымен өтті. Ақтөбе қаласында жазықсыз марқұм болған боздақтардың рухына қаламыздың қарилары Құран бағыштады. 200-ден аса адамға дастархан жайылып, елді бірлікке шақыратын діни насихаттар айтылды. Қасиетті Рамазанның алдында осындай алаңкестік жаңағы акт жасағанын баршамыз білеміз. Сол күні осы сол содырлардың, алаңкестердің қолынан қаза болған жазықсыз бауырларымызды біз еске алмай тұра алмадық. Осы мынау Қарағанды қаласына келіп жатқан қари бауырларымызбен бірлесе отырып ақылдасып, осы бауырларымызға хатым Құран, толығымен хатым Құран аудардық. Қаламыздың тұрғындары да Ақтөбеде болған қанды қырғын енді елімізде болмасын дегенді тілейді. Ауызашарға келген халықтың қарасы көп. Олар да қасиетті айда Ақтөбеде оққа ұшыраған жазықсыз жандарға Құран бағыштап қол жаюға себепкер болған мешіт имамдарына алғыстарын айтты. Мына Қазақстанымызда бейбітшілік заман, осындай бейбітшілік заманда мұндай оқиғалардың болмасын деп тілейміз. Мына ораза айындағы бүкіл мұсылмандардың тұтқан оразасы қабыл болып, әр уақытта Қазақстанымызда бейбітшілік заман болсын. Естеріңізге сала кетейік, 5 маусымда Ақтөбеде өткен атыс кезінде 27 адам оққа ұшқан болатын. 9 маусым күні елімізде аза тұту күні болды. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартай, Бірінші Қарағанды телеарнасы. Тәуелсіздік алған жылдардан бері облысымыздың 25 ішкі істер қызметкері өз істерін атқаруда ерлікпен қаза тапқан. Қарағанды облысының Абай аудандық ішкі істер басқармасы қылмыспен күрес жолында қаза болған Алданыш Тайғожинға арнап ескерткіш ашты. Полиция капитаны Топаров полиция бөлімшесінің қылмыстық іздестіру бөлімінің басшысы болған. Мереке қарсаңында орын алған шараға марқұмның туған туысқандары мен әріптестері қатысты. Жауынгердің ескерткіш тақтасы өзі қызмет атқарған Топар полиция бөлімшесінің алдында орналасқан. Аталмыш мекемеде Алданыш Тайғожин басшылық қызметін 1,5 жыл атқарған. Ескерткіш тақтасының ашылу салтанатына Қарағанды облысының ішкі істер басқармасы бастығы полиция генерал-майоры Мергенбай Жаппаров қатысты. Құттықтау сөзінде Мергенбай Жаппаров қала тұрғындары біздің қатарда өз өміріне қауіп төніп тұрса да әрқашан көмекке келетін осындай батырлар бар екенін білсін. Әріптесі біздің жасаған ерлігі облыс полицейлерінің жадында мәңгі сақталады деді. Біз полиция қызметкерлері әріптестеріміздің есімдерін ешқашан да ұмытпаймыз. Олардың
жасаған ерліктері өскелең ұрпаққа үлгі болары сөзсіз. Оқиға 2013 жылдың 42 айында орын алған. Ел тыныштығын күзетуге ант берген адал сақшы Алданыш Тайғожин қаруланған қылмыскерлердің қолынан қаза тапқан. 32 жастағы полиция қызметкерінің денесін қылмыскерлер Топар кентіндегі ескі құрылыс алаңына апарып жағып жіберген. Алданыштың есімі ел есінде. Көзден кетсе де көңілден кетпес ерлік қалды. Есімін ұлықтап ерлігін ұмытпайтын елі бар. Ол өте қарапайым, физикалық дайындығы мықты болатын және өз қызметін адал атқаратын. Өткен жылы Абай аудандық әкімінің қолдауымен тәртіп сақшысының тұрған үйіне естелік тақтайшасы орнатылған. Салтанатты жиынға қатысқан батырдың туған туыстары мен анасы Қарағанды облыстық ішкі істер департаменті басшылығына ризашылығын білдірді. Асыл Қайыр қызы Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында қарағандылықтар Қытай өркениетінің мәдениетіне бір қадам жақындай түсті. 5-ші рет ұйымдастырылып жатқан арт пленерлік көрме аспан асты еліне арналған. Биыл көрмеге 90 авторлық туынды қойылды. Бірі топырақты ермек қылса, енді бірі энкаустика әдісімен жұртты таң қалдырды. Ашық аспан аясында сурет салудың қиындығы жайлы тілшіміз тарқатсын. Елизавета Смирнова 15 жаста, сурет салумен кішкентай кезінен бастап әуестенеді. Кәсіби түрде айналысып жүргеніне 5 жыл болды. Өмір тәжірибесінде алғаш рет ашық ауада сурет салып отыр. Көрмеге Хайнан жағажайын әсерлілігі атты майлы бояумен салынған туындысын әкелген. Уақыттың тығыздығына қарамастан, Санья қаласының маңында орналасқан жағажайдың көрінісін дәлме-дәл бейнелеуге бар жоғы 2 сағат кетіпті. Суретке үңіліп қарасақ, топырақпен безендірілгендігін байқауға болады. Елизавета тек бір ғана суретмен шектелген емес. Тағы 10 туындының авторы. Жас қылқалам шебері болашақта сурет салу біліктілігін одан сайын арттырғысы келеді. Пекинге келгеннен кейін біз Санья қаласына жол тарттық. Осы жерде менің шабытым ашылды. Аралдар мен теңіздер, неше түрлі өсімдіктер мен пальмалар еріксіз көз жауын алады. Шыны керек ғимараттар мен табиғатына қатты ғашық болдым. Осындай сұлулықты көргенде еріксіз сурет сала бергім келеді. Ұлы Қытай қорғанына да барып қайттық. Ол жердің ауасы да өзгеше екен. Осы жылғы халықаралық арт пленер 5-ші рет ұйымдастырылып отыр. Осыған дейін Қарқаралы мен Таиландта, Греция мен Индияда өтсе, ендігі кезек Қытайда. 10 күндік жоспар бойынша ұстаздар мен оқушылар аспан асты еліне сапар шекті. Қытайдың таңғажайып жерлерін қарағандылықтар мен Қытай өнері әлемдік мәдени халықтың ажырамас бөлігі атты көрме арқылы бөлісті. Көрмеге бүкіл ұжым тарапынан фотосуреттер мен мүсіндер, әртүрлі графикалар қойылды. Қытай елінің мәдениеті мен жаңағы болмысы бізге өзгеше ғой. Табиғаты деген өте ерекше. Үлкен әсерде болды, әрине, оны мысалы суретте көрсетіп салып шығу мүмкін емес бір жағынан әсерім. Оған тағы да бір бару керек үшін, жақсап тұрып, сезіну үшін. Үлкен әсерде болды. Оқушыларымыз өте риза болды барғаннан. Енді 1-2 жыл өткеннен кейін қайтадан сол Қытайға барамыз ба деген ойымыз бар. Көрмеде энкаустика әдісі де қолданылды. Яғни балауыз қарындашпен салынған туындыны күйдіру тәсілдерінің бірі. Сонымен қоса майлы бояумен, акварельмен, топырақ арқылы салынған суреттерді де байқауға болады. Көрме маусымның 27-сіне дейін жалғасын таппақ. Алмаз Мұсабеков, Дина Дәулетқызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.